Саламатсыздар ма, аяулы ханымдар? Каналыма қош келдіңіздер. Есімім Жанаргүл. 20 жыл тоқымамен айналысамын. Мен ең алғаш өзім тоқып үйренген следик дейміз. Соны қалай тоқылу жолымен бөлісетін боламын сіздермен. Мұны балаларға осылай қалың жіппен тоқсаңыздар да болады. Аяқтарына қыстыгүні жылы, немесе осындай қатылау жіппен тоқып берсеңіздер де болады. Бұл жұмыс ешқандай жіп таңдамайды. Қалың, жұқа. Мынау 37 размердегі өзімізге тоқыған следик. Мынау тоже жұқа жіппен, мысалы, кісілер қалыңды кигісі келмейді, сондықтан мынандай жұқа жіппен де тоқуға болады. Немесе мынандайғы полоска жасап, екі жіппен тоқысаңыздар болады. 37 размерге тоқығаным. Домашний тапочканың орнына, мысалы, қонаққа барғанда осылай бүктеп алып, сумочкаларыңызға салып алып кете беруге өте ыңғайлы, аяқта әдемі көрінеді. Енді бұл следикті тоқу үшін бізге керегі біз қайшы, сіздерге түсінікті болу үшін мынандай қалың жіппен бастадым. 21 жіп іліп аламыз. Қазір неліктен 21 жіп екенін түсіндіремін. Бір парын тоқып қойдым. Енді келесі парын сіздермен бірге отырып үйренеміз. 21 жіп бастаған себебім, 21 жіп, екі жағына 10 жіптен тоқимыз да, ортаға бір жіп қалдырамыз. Мысалы, 37 размерге тоқитын болсаңыздар, 21 жіп қалың жіп болғандықтан мен 21 жіп алып отырмын. Негізінде жіңішке жіп болатын болса, 23, 25, 27 бастай берсеңіздер болады. Аяқтарыңыздың размерлеріне қарай. Мынау қалың жіп болғаннан кейін 21 бастадым. Енді жұмысымызды бастаймыз. 21 жіп. Осыны оң тоқимыз. 10 жіпті тоқып аламыз бірінші. Бірінші жіпті тоқымаймыз, іліп аламыз. Одан кейін 10 жіпті тоқып аламыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Енді 10 жіп. Ортада бір жіп қалу керек. Сол жіптің алдынан мынандай қылып жіп іліп аламыз. Былай емес шиімізге. Керісінше мына былайынан іліп аламыз. Енді ортадағы бір жіпті тоқимыз. Одан кейін бір жіптен кейін тағы жіп іліп аламыз. Сосын 10 жіпті тоқып шығамыз. 10 жіпті тоқып шығамыз. Тоғыз, 10-шы жібіміз. Жұмысымыздың келесі бетіне өтеміз. Бұл жағын бір ыңғай теріс тоқып шығамыз. Басынан аяғына дейін. 2 жіп қосылды, сонда 23 жіп болды. Бұны теріс тоқып аламыз. Енді жаңағы іліп алған жіпті былайынан тоқимыз. Былай алдынан емес, артқы қабырғасынан былай тоқимыз. Сонда үлкенірек тесік пайда болады мына жерде. Оны қазір оң бетіне өткенде сіздерге көрсететін боламын. Қалған тағы 10 жібімізді осылай теріс тоқып шығамыз. Келесі бетіне өтеміз. Бұл енді 3-ші қатар. 3-ші қатарда 10 жіп еш өзгеріссіз тоқылады. Мұны 10 жібіміз еш өзгеріссіз осылай тоқылады. Одан кейін жаңағы іліп алған жібіміз ол бір жіп болып тоқылды ғой теріс жағынан. Енді 10 жіптен кейін тағы да жіп іліп аламыз. Жаңағы ілінген жіпті тоқып келген жібіміз тоқылады мұны. Одан кейін мына ортадағы бір жіптің алды жағынан жібілеміз, арт жағынан жібілеміз.
яғни ортадағы жіптің екі жағынан да жібіліп алып отырамыз. Енді 10 жіптің алдынан тағы жібілеміз. Екінші жақтағы 10 жібімізді толықтай тоқып шығамыз. Соңғы жіпті теріс тоқсаңыздар да болады. Енді теріс жағына өттік. Теріс жағын толықтай теріс тоқып шығамыз. Тағы бір рет көрсетейін. 10 жіпті өзгеріссіз тоқып аламыз. Он жіпімізді тоқыдық. Енді 10 жіптен кейін бір жібіліп аламыз. Мынау ортада ілініп тоқылған жіптер, өскен жіптер. Енді ортадағы бір жіпке келдік, қараңыздар. Ортадағы бір жіпке келдік. Соның екі шетінен жібіліп аламыз. Алдынан және артынан. Мынау ортадағы өскен жіптер тоқып жатырмын қазір. Енді 10 жіптің алдынан жібіліп аламыз. 10 жіпті тоқып шығамыз. Келесі бетінде еш өзгеріссіз барлығын теріс тоқып шығамыз. Сіздерге бір көрсетіп кетейін. Мына осылай. Осындай. Мына қазір 3 қатар тоқыдым. 3 қатар тоқыдым. Мына 3-ші тесік. Мына 1, 2, 3. Мына жақтан да 1, 2, 3. 1, 2, 3 міне. Енді осылай ғып, осы жіпке 9 мынандай тесік жасап шығамыз. 9, яғни 9 жіп іліп алып, оң жағынан, теріс жағынан өзгеріссіз тоқып шығамыз. Ары қарай тағы көрсететін боламын. Міне, барлықтарыңызда да осындай форма шықты деп ойлаймын. Бұл следигіміздің бет жағы ғой, мынандай жері. Алдыңғы бөлігін тоқып алдық. Енді мынандай табан тоқу үшін, осындай табан тоқу үшін келесі ретті айтайын. Осындай табан тоқу үшін біз мына бір жіп, ортадағы бір жіптің мына жағынан 5 жіп, мына жағынан 5 жіп алып, келесі жіптерді сол 5 жіппен қосып отырып табан шығарамыз. Оның тоқылу реті осылай қазір.
Бұл жерде енді ілмек іліп алмаймыз, жіп іліп алмаймыз. Осы тоқылған жіптерімізді ортасына дейін қазір тоқып барамыз осылай. Жіп ілетін жерде жіп ілмейміз мұны. Мынау тоқылып өскен жіптерімізді тоқып өтеміз. Ортадағы бір жіпке келдік. Мына ортадағы бір жібіміз. Осы жіптің мына жағынан 5 жіп аламыз. Ортадағы бір жіп. 1, 2, 3, 4. Мына 5-ші жіп пен 6-шы жіпті қысқартып отырамыз. Екеуін қосып, бір жіп жасап отырамыз. Міне. 5-ші жіп, мынау 6-шы жіп. Осы екеуін қосамыз, қысқартамыз. Келесі бетін аударамыз. Теріс тоқылады бұл жақта. 2, 3, 4, 5. Ортадағы 6-шы жіп болып саналады. Енді мына жақтан 5 жіп аламыз. 1, 2, 3, 4, 5-ші жіп пен 6-шы жіпті бұл жақта да қысқартамыз. Екеуін бірге. Қысқартамыз, 5 пен 6 қосамыз. Дәл осылай соңына дейін қысқартып отырамыз. Қысқартып шығамыз. Соңғы жіпке дейін. Міне тағы бір рет көрсетейін. 1, 2, 3, 4, 5. Ортадағы 6-шы жіп. 1, 2, 3, 4, 5. Сонда барлығы 11 жіп болады. Мына жақтан 5 жіп, мына жақтан 5 жіп, ортадағы бір жіп пен 11 жіпті табан етіп тоқимыз. Мыналармен қысқарта отырып, мына жіптермен барлығын бірге қосып отырып, табан тоқып шығамыз. Демек, мына осы табанды тоқып шығамыз. Міне екі жақтан қысқартып отырып. Осылай табан шығады. Келесі ең соңғы жіпке дейін, міне мына жерге дейін келеді. Осы жерге дейін тоқыңыздар, ары қарай тағы көрсетемін. Міне осындай екі жағын қосу арқылы мына бөлігін тоқып алдық. Мына жерге дейінгі бөлігін тоқып алдық. Енді мына бөлігін қалай тоқу керек екенін көрсетемін. Осы бөлігі қалды. Соңғы екі жіп қалды. Қазір мына бетінде былай қосамыз, оң жағына келгенде былай қосамыз. Оң жағына келгенде міне екі жіпті қосып аламыз. Мына жақта бір жіп қалды қазір. Мына жақта бір жіпті тоқып аламыз, сосын болды, екі жақта да жіп бітті. Енді мына тұстағы жіптерден іліп аламыз. Енді мынаны қосып тоқып шығамыз. Екі бетінде. Оң жағына келгенде оң жағын, сол жағына келгенде сол жағынан жіптерді міне көріп отырғандарыңыздай
мына жердегі жіптерді кезек-кезегімен іліп алып отырып, осыны бекітіп тоқып шығамыз. Міне, бірінші қылып мына жіпті іліп аламыз. Міне осылайынан жіпті іліп алып, мынаумен қосып, осыны былайынан екі жіптен бір жіп шығарып отырамыз. Теріс жағына келгенде де дәл солай теріс тоқып шығамыз. Мына жіпті мынаған іліп аламыз да, екінші мына жіпті көріп тұрсыздар, мына бірінші жібіміз осы. Мынау емес, бергі бет емес, арғы қабырғасынан іліп аласыздар. Соны шегіңізге іліп алып, мына жақтағы жаңағы бір жіп тоқылмай тұрған бір жіпті аласыздар осылай. Сосын сол екеуін теріс тоқып аламыз. Келесі бетке өтеміз. Мына жіпті іліп аламыз, екінші жіпті. Оны мына жақта тоқылмай тұрған жіпке қосамыз да, екеуін біріктіреміз. Осы әдіспен аяғына дейін шығасыздар. Осы әдіспен осылай аяғына дейін, мына жерге дейін жіпті қосу алу арқылы осы жерге дейін тоқып шығасыздар. Ары қарай тағы көрсететін боламын. Соңғы тағы да мына жерде екі жіп қалды. Тағы көрсетейін. Жіпті былайынан іліп алмайсыздар, мұны. Былайынан қате болады. Былайынан ілсеңіздер, мына жағынан ілсеңіздер, бүріспей тоқылады. Келесі бетіне өтеміз. Енді осы жақтан бітіру үшін біз мына жердегі бір жіпті қысқартып алып кетеміз. Мына жердегі жіпті былайынан, мына жерден аламыз бір жіпті. Соңғы жібіміз осы. Осы жіпті қосып алып, осы бетіне қысқартамыз енді. Жабамыз, жұмысымызды аяқтаймыз. Тоқып отырып, тоқып отырып бекіте береміз. Слайынан бекітіп.
соңғы жібімізді іліп аламыз бұл жақтан да. Кейін біріктіріп етіп мынаны іліп алып жұмысымызды аяқтаймыз. Енді ішкі жағына жібімізді де кесеміз да, ішкі жағына білдіртпей жібімізді жасырамыз. Ішкі жағына осылай жібімізді жасырып қоятын боламыз. Ешқандай жіп шығып тұрмау керек. Әдемі болады бұйымымыз тоқыған. Мына жіпті де солай. Жасырып шығамыз. Барлықтарыңызда да осындай шықты деп ойлаймын. Осылай тоқып шықтыңыздар. Түсінікті қылып айта алдым деп есептеймін. Міне осындай тез әрі оңай тоқылатын сілезек тоқып шықтық. Тоқыған бұйым ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Әлі де басқа қызықты тоқыма бұйымдарын көргілеріңіз келсе, қоңыраушаны баса кетіңіздер.